Крыса жүр, ана ет жеп жатыр. Көрдіңіз ба? Ё-моё. Астанада. Шашлык па? Алматы 2 вокзалы. Мына жерде қанша адам жеп жатыр. Мына әбден үйренген ғой ол уже. Мына нені де түсіріңдерші, үлкен шаурма дәмхана деген ше, мына ненің бәрін. Көп. Қазір ана арадағы мен телефон. Бізді көрсетпеді ме? Жоқ, түсіріп жатырмын ғой. Интернет кәдімгі. Алматы 2 вокзалы. Вокзал түсіріп алыңдар. Мына алдын түсіріңдер тамақты. Бізді түсіріп. Мына хозяин тұрып тұр. Мына хозяин тұрып. Қаза түсіріп тұрмын да. Бля, етке. Шаурма, дөнер, самса. Бүгін жаңалықта көрсеткен. Астанада шашлык жеп жатыр. Түсіріп алған. Міне, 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 міне. Міне, міне, міне. Әйбет, әйбет. Қорқып жатқан жоқ адамдар. Түнімен жейді ғой бұлар. Адам жейді. Бағанадан бері әдемі шығып тұр ол. Мініп тұр қарасын. Мініп тұрған түсірсе? Жеп жатқан ғой, отырып. Мына инфекция ғой таза, ё-моё. Оны бір Алла біледі ғой, оның қайда жүргенін, не істеп жүргенін. Енді мынаны холодильникте ұстау керек қой, тастап кетті. Мына ет ашық күйінде тұр ғой. Ет ашық күйінде тұр. Адам көп адам бұл жерде. Көп тамақ ішеді. Мынандай бәлені жемеймін. Жоқ, мынаны холодильникке сақтау керек. А крысаң наглый ғой тағы да. Бағана мен деші кайф қой мынау деген. Қараса, ана қараса тартып отыр. Мынау кайф қой мынау. Ана телевизорден көрсетті бүгін шыққан шаш. Ол Астанада не шашлык, иә, шашлык. Мына жақсы болды, Астанада түсірген. Интернетке айланды. Қараңыз ана. Кім бірінші айдайды интернетке айланды. Мына кісі көрсін. Крыса қараңыз, қорықпай.